Елде елең еткізген электронды күнделікті қолдану ақылы болмайды, ата-аналардан ақша алынбайды. Бұл туралы білім және ғылым министрі Ерлан Сағадиев мәлімдеді. Оның айтуынша, жаңа жүйенің авторларына жарнама арқылы пайда табуға мүмкіндік беріледі. Ата-аналар компанияның интернет-дүкен, виртуалды конференция, СМС хабарлама секілді қосымша қызметтеріне жүгінген жағдайда ғана ақша төлейді. Сонымен қатар мектептердің ешқайсысы жаппай электронды күнделікті жүргізуге міндеттелмейді. Министр бұл жаңашылдық мұғалімдерді қағаз басылықтан арылтады деген сенімде. Электронды журналды енгізу, электронды оқулықтар баға қою, үй тапсырма секілді қызметтердің барлығын жоба авторлары тегін ұсынып отыр. Ата-аналар да мектеппен әкімшілікте шығынданбайды. Егер мұғалімдер бұл жаңашылдықтан бас тартса, өз еркі. Бірақ бұл жүйе ұстаздарының жұмысын жеңілдетеді.